Қайырлы таң, хабар 24 арнасында жаңалықтар уақыты, студияда Қуаныш Асанқызы. Каирде Бейбарыс Султан мешіті ашылды. Даңқты билеушінің 800 жылдығына орай ұйымдастырылған салтанатқа Атажұртан сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев барды. Жиынға Әл-Азхардың жоғарғы имамы шейх Ахмет Әт-Тайяб пен дін өкілдері қатысты. Қазақстан президентінің жарлығымен Әл-Азхардың жоғарғы имамы шейх Ахмет Әт-Тайяб бірінші дәрежелі Достық орденімен және Мысыр парламенті сенатының төрағасы Әбдел-Уахаб Әбдел-Разек екінші дәрежелі достық орденімен марапатталды. Мысырдан тілшіміз жалғастырады. На біз жүрген Султан Әз-Захир Бейбарыс мешіті Каирдің ескі аудандарының бірінде орналасқан. 13-ші ғасырда бой көтерген діни орын Султан Бейбарыстың әмірімен салынған. Осман империясы кезінде мешіт қару-жара қоймасы болды, ал француз шапқыншылығынан кейін әскери форт қызметін атқарды. Біздің заманымызға дейін архитектуралық нысанның біраз бөлігі қираған, ал 1960-шы жылы басталған реставрациялау жұмыстары жарты ғасырға жуық уақытқа созылды. Қос елге ортақ тарихи-мәдени мұраны қалпына келтіру жұмыстарына Қазақстанда атсалысты. Бейбарыс Султанның есімі жаһан тарихында дана әрі әділ билеуші, ұлы қолбасшы ретінде белгілі. Бейбарыстың 800 жылдығы қазақ халқы мен мысырлықтар үшін мәні терең, маңызы зор оқиға. Реконструкциядан кейінгі мешіттің ресми ашылуына сенат төрағасы бастаған қазақстандық делегация арнайы келді. Бейбарыс көптеген мұра қалдырған ғой, ескерткіші осы құрылыс саласында. Соның ішіндегі ең ірісі осы мешіт болып табылады. Сондықтан бүгін қуанышты жағдай, екі елдің бірлескен күшінің арқасында осы мешіт қайта қалпына келтірілді. Жаңалық деп отырсыз ғой, осы жерде екі тақтар ілулі тұр. Біреуі михрабтар ілулі тұр, біреуі осы кіреберістер ілулі тұр. Сол екі тақтада Сұлтан Бейбарыстың аты Бейбарыс емес, Бейбарыс екендігін көрсететін жазбалар бар. Соны мен қуанышпен айталам, соны туралы бөлі салам. Себебі Бейбарыс атанып кетуі дұрыс оқылмау салдарынан болған. Жалпы екі халықтың байланысы тереңнен тамыр тартады. Соның бір бастауында Мысыр шежіресіндегі мәмлүктер кезеңі тұрғаны белгілі. Оның ішінде Бейбарыс Султанның есімі ерекше аталады. Сапар барысында Мәулен Әшімбаев Мысыр парламенті сенатының төрағасы Әбдел-Уахаб Әбдел-Разекпен де кездесті. Жиында қос ел арасындағы ынтымақтастықты дамыту мәселелері талқыланды. Бүгінгі шараға қатысушыларға Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жылы лебізін және көне мешіттің ашылуына байланысты құттықтауын жеткізуге рұқсат етіңіздер. Біздің еліміз осы мерейтойды жоғары деңгейде атап өтуге баса мән беріп отыр. Мерейлі дата аясында 600-ден астам іс-шара ұйымдастырылады. Оның бір бөлігі осы Мысыр жерінде өткізіліп жатыр. Бүгін күрделі жөндеуден кейін қайта ашылып отырған Султан Әз-Захир Бейбарыс мешіті. Бейбарыс Султан мешіті Мысыр мен Қазақстан үшін ғана емес, тұтас ислам әлемі үшін құнды жәдігер болып саналады. Сондықтан оны қайта қалпына келтіру әлемдік тарих пен мәдениет үшін маңызды оқиға. Мәулен Әшімбаев Әл-Азхардың жоғарғы имамы шейх Ахмет Әт-Тайяппен екі жақта кездесу өткізді. Онда тараптар конфессияаралық диалогты дамытудың маңызды мәселелерін талқылады. Мысыр Қазақстанның ислам әлеміндегі маңызды және сенімді серіктестерінің бірі. Алдағы уақытта біздің ел көп жақты байланысты одан әрі дамытуға мүдделі, деді сенат төрағасы. Осы жолда қос тарап парламентаралық байланысты нығайтпақ. Ғазиза Мұхамеджанова, Артур Горшняков, хабар 24, Египет, Каир. Атыраулықтарды экология мәселесі алаңдатады. Сәуір айының басында Қолқанығабатың сасық иіс тұрғындарды әбден әбігерге салған. Осыған қатысты бейбіт митинг өтіп, үкіметке тиісті талаптар жеткізілген. Бірақ проблема әлі күнге дейін жөнді шешім таппай келеді. Тақырыпты өңірдегі тілшіміз жалғастырады. Бұл мәселе бас ауруын айналғалы қашан. Қала іргесіндегі өндірістік кәсіпорындардан келетін зиян көп. Теңіздің тартылуынан ауа сапасы да нашарлады. Тұрғындар апаттың алдын алып мәселені дереу шешсе екен дейді. Атырау облысы аймағының тұрғындарына қазірден бастап аудандық коэффициент төлену керек. Өтемақысы ретінде халықтың әбден қырылып болғаннан кейін барып болашақта бірдеңе беріледі деп еміз, қазір төлену керек. Әуелден енді мәз емес қой, өндірістік өңір болғаннан кейін ауаның ластануы дейтін мәселелер жиі кездесетін еді. Оның үстіне қазір мына теңіздің тартылуы салдарынан
сортан топырақтарын ауаға таралу жиі кездесіп тұрады. Қаладағы зауыттар бар, оның ар жағында қамыс өртенсе өздеріңізде білесіздер, түтін. Одан қалды қаланы қоршай тұрған қоқыс алаңдары, қоқыс полигондары. Ел экономикасының өркендеуіне елеулі үлес қосып отырған өңірдің тұрғындарын мазалайтын мәселе парламент қабырғасында да көтерілді. Жыл сайын өңірде онкологиялық аурулар белең алып, мүмкіндігі шектеулі туа бітті науқас балалар саны артып отыр. Ашынған атыраулықтар бейбіт митингке шығып, облыстағы жер қойнауын пайдаланушылар мен үкіметке нақты талаптарын қойды. Үкімет жауапты министрліктермен бірлесіп, Атырау облысын экологиялық дағдарыс аймағы деп танып, экологиялық коэффициент, жеңілдіктер мен өтемақылар төлеу жүйесін енгізу қажет. Үкімет басшысының орынбасары Роман Склярдың жауабында Атырау өңірін төтенше экологиялық жағдай аймағы деп тану үшін арнайы комиссия құрылатын айтылған. Қазгидрометтің мәліметінше бұл ауаның күкірт сутегімен ластану бойынша 93 жағдай тіркеліпті. Оның 61-і облыс орталығында. Ал былтыр экология департаменті 241 заң бұзушылықты анықтады. 230 әкімшілік іс қозғалып, 306 миллион теңгеден астам айыппұл салынған. Бізде негізгі ластаушылар ол сарқынды су алаңдары, квадрат және сасықсай, одан кейін әміз, одан кейін солтүстік өнеркәсіптік аймақ, қазандықтар, одан бөлек енді теңіздің қайраңынан шыққан шаң, одан бөлек қамыс өрті секілді осындай қала халқының Атыраудан көшуіне қарай ойландыратын өкінішке орай мазалағыштар бар. Облыста соңғы уақытта туу көрсеткіші 10%-ке төмендеді. Қанайналым жүйесі бойынша сырқаттану 10.1%-ға өскен. Ал облыстық денсаулық сақтау басқармасы бұл жағдайлардың экологияға қатысы барын не жоғын анықтай алмай отыр. Ол үшін ғылыми зерттеу қажет, бірақ басқарманың мәліметінше адам өлімі көрсеткіші төмендеген. Жалпы өлім 31%-ға төмендеді. Туберкулезден болатын өлім 20%-ке, сырқаттану деңгейі 7.16%-ке азайып отыр. Ал былтыр қатерлі ісіктен көз жұмғандар саны едәуір төмендеді. Онкологиялық ауруға шалдығу деңгейі 3.12%-ке азайған. Экология департаментінің мәліметінше өндірістік кәсіпорындардан өзге қаланың оң және сол жағалауындағы булану алаңдарының әсері мол. Бұл мәселе дереу шешілмесе, атыраулықтар экологиялық апатқа ұшыраймыз деп алаңдайды. Асланбек Шығыр, Амантай Мәтенов, Жандос Рахметуллин, Хабар 24, Атырау. Таразда жыл басынан бері 700 тұрғынды ит қапқан. Оның 250-ге жуға кәмелет жасына толмаған бала. Мәселені ушықтырмау үшін ветеринариялық станция қызметкерлері 5000-нан аса бұралқы итті аулаған. Бірақ қалада жануарларды уақытша ұстауға арналған арнайы орын жетіспейді. Тараптардың мәселесін Мерей Байет тыңдады. Жанна Мамашева 10 жылдан бері жануарларды қорғаумен айналысады. Белсендінің айтуынша ветеринариялық басқарма қазір қаңғыған иттердің көзін жоюды ғана біледі. Заңында алдымен уақытша ұстау орнына апарып екпе егу керек. Сосын 20 күн күтеді. Індеті бар екені анықталса немесе иесі табылмаса ғана көзі жойылуы тиіс дейді. Ветеринария басқармасы иттерді уже 10 жылдан астам өлтіріп келеатыр. Ал мәселе шешілмейді ғой. Только ақша кетіп атыр. Значит, басқа жолдарын қарастыру керек. Даладағы иттерді стерилизациямен кастрацияға не қылу керекті, ол көбеймес үшін бір, екіншіден жаңағы агрессивтіктен пайда болмайды. Жануарларды қорғау жөніндегі заң жобасында олқылықтың бар екені мәжілісте де айтылды. Яғни заңнамаға өзгеріс енгізу керек дейді депутаттар. Ал эпидемиологтардың мәліметінше 2022 жылы қалада 1800 тұрғынды ит қапса, биылғы 4 айда олардың саны 700-ге жеткен. Жалпы бұл бағыттағы жұмыстарға республика бойынша бюджеттен 2,6 миллиард теңге бөлінді. Үкімет заңды сапалы іске асырып, оның ішінде заңға өзгерістер енгізу жөніндегі жұмыс күшейтетін болады деді. Заңға өзгерістер енгізу керек екен. Біз министрлікпен біріккен отырысымызда айттық. Қазір парламентарий министрмен бірге бұны жасақтайтын боламыз, жөндеуге тырысатын боламыз. Бірақ жануарлардың барлығын, жабайы жануарлардың барлығында қырып салсын деп отырғанымыз жоқ. Бірақ оларға жауапкершілікпен қараймыз дедік па? Демек, тиісті панажай салу керек, вакцинация салу керек. Ал аймақтағы ветеринария қызметкерлері аз құраммен жұмыс істеуге мәжбүрміз дейді. Мәселен, Тараздағы станцияда ит аулаумен 4 қызметкер айналысады. Екі бригада жыл басынан бері 5600 итті аулаған. 109 несінен жылдың басынан бастап 2200 өтініш түсіп тұр. Одан басқа өтініштен түседі және мекемелерден жазбаша хаттар түседі. Бұл енді 109-мен түскен өтініштердің көбісі, мысалы, өлекселер болса, үйте агрессивный болса, жеген нападение бірдеңелер болатын болса, олар бір күндік бізге немен беріледі, срочный мен. Бродящий не иттер 3 күн уақыт беріледі бізге.
Мамандар иттің үйірмен шапқаны немесе бұралқының адам қапқаны туралы ақпарат алса, бірден көзін жояды. Себебі заңнамаға сай қалада қаңғыбас итті аппаратын арнайы орын жоқ. Қала әкімдігі 60 орынға арналған жалғыз ғимаратты жалғалып отыр. Оның өзінде қазір 140 бұралқы бар. Сондықтан заңнамаға қарамастан ұсталған 4000 ит бірден залалсыздандырылып, биотермиялық шұңқырға тасталған. Қосымша қазір қалалық бюджеттен 19 миллион теңге бөлінген уақытша ұстау орны 50 итке арналған. Енді уақытша ұстау орны бұндай біз осы қаланың төрт бұрышынан саламыз деп жоспарлағанбыз. Бұны салып тиімділігін тағы да зерттеп көреміз, соған байланысты ары қарай тиісті шаралар қабылдаймыз. Қомақты қаржы бөліп ит аулаушы қызметкерлер санын арттырмай, мәселе шешілмек емес. Жергілікті билік әзірге жауаптыларға көмек ретінде арнайы торлар жасатқан. Темір қақпандар 11 округтегі мектеп маңдарына қойылды. Мерей Байет, Тимур Сейлхан, Руслан Ахатілла, хабар 24. Қазақстандықтардың көбі электрлі самокаттарын сатып жатыр. Сарапшылардың сөзінше, биыл сәуір мен мамыр аралығында жеңіл көлік құралдарының дүкендердегі саудасы 23%-ға төмендеген. Жаппай сатылымға не себеп? Ол жөнінде тілші материалында. Шамамен 2 апта бұрын мәжіліс электросамокаттардың қозғалысын реттейтін жаңа тәртіпті қабылдады. Енді жаңашылдықты сенат мақұлдаса, тротуарлар арқылы самокат иелері 6 км сағат жылдамдықпен ғана жүре алатын болады. Ал көлік ағынымен ілесу үшін арнайы шлеммен жарық шағылыстыратын киім кию міндеттеледі. Тағы жүргізуші куәлігі де болу талап етіледі. Желмен жарса жүйткейтін самокатшыларды тәртіпке келтіретін жаңашылдық түрткі болды ма белгісіз. Әйтеуір сарапшылар онлайн жардама сервистерінде осы көлік түрінің сатылымы көбейгенін аңғарған. Тауар құнында 5%-ға қымбаттапты. Су жаңа электросамокаттың орташа бағасы 140 мың теңге тұрады. Қолдан алсаңыз 30 мыңға арзан шығады. Бірақ тауарға деген сұраныс төмен дейді сарапшылар. Бұл құбылысты мамандар тәртіпті қатаңдатумен байланыстырып отыр. Как мне кажется, оның басты себебі жаңа заң жобасы деп есептеймін. Себебі көптеген адамдар электр самокаттарға қатысты жаңалықты бұқаралық ақпарат құралдарының беттерінен оқып алып, жаңашылдық күшіне енді деп ойлауда. Сондықтан олар бұл көлік түрін пайдаланудың тиімділігі жоқ деген пікір қалыптастырған. Ал каршерингтік компанияның негізін қалаушы Мейрамбек Әбілқасов бұған жаңа заң жобасының түк қатысы жоқ деген пікірде. Оның айтуынша, халық жалғалу әдетіне көше бастаған. Әрбіріміздің бала кезімізде велосипеді күшті әрі әдемі көршіміз болатын. Барлығымыз соны кезектесіп тебетін едік. Қазіргі каршерингте дәл сол секілді. Өйткені қазір сіз 300-400 долларға бір өзіңіз ғана міну үшін электросамокат аласыз. Оны әрдайым қуаттап отыру қажет, сақтайтын орын керек. Сынып қалса, жөндеуге қосымша ақша қажет. Ал уақытша жалғалатын болсаңыз, бұның барлығына бас қатырмайтын боласыз. Қазір электросамокаттар нарығында әрі 4 компания жұмыс істейді. Енді бұл бизнес жаңа тәртіпке бағынама деген орынды сұрақ туындайды. По моему мнению, данный закон. Менің ойымша, бұл заң осы көлік түрін пайдалануға тыйым салуға бағытталған. Жаңа тәртіптің салдарынан бизнес біраз зардап шегеді. Ал шерингке келер болсақ, бұл нарық Қазақстанда жабылады деп ойлаймын. Себебі 1000-нан астам адам жұмыссыз қалады. Яғни осы самокаттарды пайдаланатын курьерлер арзан көліктен қағылады. Сондықтан сенат бұл заң жобасын мұқият зерттеп, ешкім зардап шекпейтіндей шешім қабылдауы тиіс. Айта кеткен жөн, қазір парламент қабырғасында жылдамдығы сағатына 50 км-ден асатын электросамокаттарды елге әкелуге тыйым салу мен шектеу жаға қарастырылуда. Демек, бұл нарықта алдағы уақытта түбегейлі өзгерістер болады. Риат Шоди, хабар 24. Әлемде табиғи апат жиілеп барады. Бір елде су тасыса, басқа жерде дауыл соғып, дүйім жұрттың дегбірін қашырып жатыр. Жер жүзінің түкпір-түкпірінде тіркелген алапат оқиғалар жайлы келесі материалда. Вьетнамдағы аптаптың беті қайтар емес, күн май еритінде күйіп тұр. Шыжығаны сонша жан шыдатпайды, сынап бағанасы 44 градустан асады. Жұрт ыстықтан қорғанудың амалымен әлек, көбі желдеткіш қосып үйден шықпауды жөн санаған, бірақ бұл энергия жүйесіне үлкен салмақ болып тұр. Сондықтан электр қуаты өшіріліп жатыр, өйткені мұндай жүктемеге елдегі энергетика кешендері шыдас бермеуі мүмкін. Күннің ысуы қазір метро жұмысына да кері әсерін тигізіп жатыр. Осыған байланысты Ташкентте пойыз қозғалысының жылдамдығы төмендетілмек. Қауіпсіздік ережелеріне сәйкес рельстердің температурасы 45 градустан асқанда жылдамдық уақытша шектеледі. Бүгінде жер астындағы шойын жолдың кей бөліктерінде температура 77 градусқа дейін жетеді.
Ирак астанасы құмды дауылдың астында қалды. Бағдат бірнеше сағатқа қара түнекке батып көшелерін құм басты. Тұрғындар сыртқа шыға алмай үйлерінде қалуға мәжбүр. Бетпердесі шығу мүмкін емес. Айта өтейін, құмды дауыл Ирак тұрғындар үшін үйреншікті құбылыс, бірақ кейінгі уақытта ол жиілік кеткен. Осыған қатысты мамандар қатты алаңдаушылық білдіріп отыр, өйткені елде жауын шашын азайып кеткен. Ал Жапонияның Аити префектурасында толассыз жаңбыр жауып жолдарды су шайып кетті. Нөсер демалыс күндері тоқтамай жауған. Соның кесірінен өңірде көлік қозғалысы іркілді. Пойыз қатынасы уақытша тоқтап, 7000 үйде жарық жоқ. Қазір апат аймағында қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Естеріңізде болса, бірнеше күн бұрын ғана Жапонияда Мавар тайфуны соққан еді. Сөйтіп 7 префектурада қауіптің 4-ші деңгейі жарияланды. 300 мың адам қауіпсіз жерге көшірілді. Бір адам қайтыс болып, екеуі із-түссіз жоғалып кетті. Қостанай облысы Барвенов ауылында ғыртасын көтерумен айналысатын балалар мен олардың бапкері ғаламторда танымал. Жеке YouTube каналына түрлі тақырыпта видео түсіріп, жиі жүктеп отырады. Тілші репортажы. 34 жастағы Нұрлан Тайжанов Барвенов ауылдық мектебінде дене шынықтыру пәнінен сабақ береді. Ғыртасын көтеру спортмен айналысқанына 15-20 жылдай болыпты. Қазір ауыл балаларын баулып жүр. Бастапқыда қиын болғандығын жасырмайды. Приходилось покупать где-то. Қыртасын әр жерден жинадық. Темір қабыла орындарын шарлап, біреулерден тегін, біреулерден сатып алдық. Арасында атасының құнын сұрағандар да болды. Қыртасының жарысқа жаттығуға ыңғайланған түр-түрі болады. Соның бәріне біраз ақша кетті. Алғашқы кезде небәрі 4-5 бала қатысқан. Қазір 30-ға жуық шәкіртім бар. Бүгінде Барвеновтық ғыртасын көтерушілер дүйім елге танымал. Шағын ауылдан 3 Қазақстан чемпионы, 5 халықаралық жарыстардың жүлдегерлері шығып отыр. Ал енді облыстық деңгейде Нұрланның шәкірттері ұдайы топ жарады. Мен бұған дейін хореографиямен айналысқам, сосын өзімді жаңа қырымнан байқап көргім келді. Сөйтіп ғыртасын көтеру спортына келдім. Бір жылдай болды осы спорт түрімен шұғылданып жүргеніме. Жаттықтырушымыз өте жақсы адам, қолдап бағыт-бағдар беріп отырады. Соның нәтижесінде ғой, осында жетістіктерге жетіп отырғанымыз. Биыл Нұрланның шәкірттері Азия чемпионатына жолдаманы жеңіп алған. Алайда жол пұлына жаратар қаржы таппай қиналыпты. Бюджетте мұндай сапарға ақша қаралмаған екен. Сондағы керегі 750 мың теңге. Собираю деньги для своих ребят, чтобы отправиться на чемпионат. Один из моих учеников. Шәкірттерімнің бірі ақша жинау үшін халыққа бейне өндеу жолдауы ұсынды. Қалайда барамыз деген мақсат қойды. Аудандық, облыстық, республикалық жарыстарды еңсерген спортшыларымыз үшін Азия чемпионатынан тыс қалу обал болар еді. Көптің көмегімен сол дүбірлі жарысқа қатысып, абыроймен оралдық. Мектепте балалар өз қолымен шағын студия жабдықтаған. Осында олар дыбыс жазып, бейне контент жасайды. 2-3 часа. 2-3 сағаттың ішінде сценарий дайындаймыз. Кешке бәріміз жиналып видео жазамыз. Ира Климова бізде видеооператор, мен монтаждаймын. Сөйтіп өзіміз қызық дүниелер жасап шығарамыз. Барвеновтық спортшы балалар шығармашылықтан қол үзбек емес. Іске асырсақ деген жобалары да бар. Ол жайында кейінірек айтамыз деп қалды. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24. Осы атқа ақпараттар легі осындай, келесі эфирде жүздескенше.